Бюджет ақшасын талан-таражға салған 11 лауазымды тұлға жазаланды. Сенат отырысында Есеп комитетінің басшысы Наталья Гадунова осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша мемлекеттік аудит кезінде 570 миллиард теңгенің жымқырылғаны анықталған. Бұл тек жыл басынан бері шенеуніктердің қалтаға басқан ақшасы. Гадунованың сөзінше бюджеттегі әр тиын есептеулі, сондықтан қазынаға қол салғандар жазасыз қалмайды. Осы мақсатта әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске қосымша нормалары енгізіліп жатыр. Жаңа ережелер шенеуніктердің жауапкершілігін көтеруге бағытталған. Жер салығынан түскен ақша енді жергілікті, соның ішінде аудандық бюджеттің есебіне берілетін болады. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Әлихан Смайылов Сенатта осылай деп бюджеттік кодекске өзгерту енгізілгелі жатқанын айтты. Жалпы бүгінгі жоғары палатаның отырысына Есеп комитеті 2020 жылдың бюджеттік атқарылуына жүргізген тексеру қорытындысын таныстыра келген. Тақырыпты тілшіміз Құралай Пионер тарқатады. Есеп комитетінің 2020 жылғы бюджеттік атқарылуына жүргізген аудит қорытындысы бүгін Сенатқа да жетті. Өткен аптада онымен мәжілісмендер танысқан еді. Әрине жіберілген кемшілік көп айтылды ол кезде. Соның бірі сырттан қарыз алу лимитінің белгіленген межеден, яғни жалпы ішкі өнімге шаққанда 27%-ды құрау мөлшерінен 2%-ға асып кетуі болды. Қаржы министрі мұның себебін бүгін пандемияның алқымнан алуымен түсіндіріп тұр. 2020 жылы республикалық бюджеттің атқарылуы жаһандық дағдарысқа байланысты іскерлік белсенділіктің айтарлықтай төмендеуі жағдайында жүзеге асырылды. Соңғы 20 жылдан астам уақытта жалпы ішкі өнім алғаш рет нақты 2,6%-ке төмендеді. Әрине бюджетке жасалған аудиттің қорытындысы көңілге қонымды болмағандықтан үкімет мүшелеріне сенаторлар тарапынан да қойылып жатқан сұрақтар көп болды. Мой вопрос адресован первому заместителю премьер-министра. Менің сұрағым премьер-министрдің бірінші орынбасары Әлихан Смайыловқа бағытталады. Айтыңызшы, қазіргі бюджеттің басқарылуында жергілікті мен мемлекеттік деңгейде проблема бар. Есеп комитетінің есебінде аймақтарға берілген трансферттің көлемі 1,8 есеге өскені көрсетілген. Бірақ соған қарамастан ақшаның бөлінуі бәрібір кешіктіріледі. Мәселен, Көкшетауда онкологиялық аурухана құрылысы 2019 жылы басталған, ал қаржының бөлінуі әлі жүргізілмеген. Оны қалай түсіндіресіз? Сенатқа үкіметтің өзге мүшелері онлайн қосылғанымен депутат Дәуірен Әділбековтың сұрағы бағытталған тұлға Әлихан Смайылов онымен бірге залда отырды. Целевых трансфертов это... Мақсатты трансферт әдетте унитарлық мемлекеттерде қолданылады. Қазір оның басқарылуын жаңартып жатырмыз. Жергілікті бюджеттің басқарылуын тәуелсіз ету үшін бюджеттік 4-ші басқару құрылымын енгізіп жатырмыз. Оны өздеріңіз білесіздер. Былтыр орта және шағын бизнестен түсетін салықты жергілікті биліктің басқаруына қалдырдық. Жақсы нәтиже берді. Сондықтан енді жерден түсетін салықты да жергілікті бюджетке түсуін қалап отырмыз. 2020 жылғы бюджет түсімдері 12,49 миллиард теңгені құраған, шығыстар 14 триллион теңге шамасында. Оның мөлшері 2019 жылмен салыстырғанда 1,4 триллион теңгеге ұлғайып, 6,6 триллион теңге болған. Бұл республикалық бюджеттің жалпы көлемінің 47%-на тең. Бюджет тапшылығы 2,180 миллиард теңге болып тұр. Құралай Пионер, Виктор Джигер, Сатамекен, бизнес арнасы.